можно оценивать дальше много. Это человек, у нас вообще в Акалхаб ходят женщины, им не нужна организация. Они и так делают много. Просто хорошо сейчас, что это все как-то обусловлено, и можем говорить о героях, действительно, о людях, которые столько сделали, что это, наверное, книг не хватит, и дня не хватит, чтобы об этом рассказать. Потому что зимокариста нас, московских татар, действительно ввела вот в эту жизнь, научила языку. И я хочу сегодня представить, что у нас гость из Казани, зимокарист, с которым, конечно же, вы нас познакомили, и мы стали все вместе дружить. Это мы объявляем сегодня как сюрприз нашего праздника. За народный артист Татарстана наш друг Фердинанд Сатаров. Пожалуйста. Очень приятно, что сегодня все замечательные люди собрались на этом празднике. И Фердинанд, вот такой подарок женскому дню. Хайлекан, Адисмар, Айзинан Милякашка. Прошу прощения за свой вид, потому что проездом на Илья Тартыме Замач, а мама уже хармет имели шиксис, что я говорю, мама с вами кирик алмады, буду мне шутку не фалдам. Сызым для нашего жира, хам бен кикшатман. Бигрек тейнде Аккалфа, что мере приятие у меня еще Аккалфа, бигакын тема. Чинки мен студент илларында, бір ил ярым Академия наукта утырдым Татарстанда, что же Аккалфа тема свой чернище. Гайхан Чечитагиров бар еді біздің балетмейстер, Татар дәулет өнерби ансамблінде төп главный балетмейстер болып шылеген. Хәм бұл Алфак турында, Алфак турында көлі үммен Татар Алфак турында китап язды. Ол 10 елден артық шыледі, хәм мен анымда ярым шошы китапына қолдан көшеріп язды. Алфакында мен сәнәттер ойын сізге сөйлей алам, мен мәлімәтім, информациям. Алфак ол бұлымды тіл білеп әйткенде, шул замандарда 20-19-18 ғасыр, біздің ғасырға қадар 20-19 ғасырға қадар келіп жеткен ханымдарының, тұташыларының бұл тілменінде де бет жеген. Ол баш киіміне де бизәнің әйбірсеріне де төгіл. Қалфақына қазір алар нәріс әрі қарап шықты, ол қалфақ біле қақошкин қошылмасы. Бұл біздің архивлардан сақлана, ол рус мен татарының қошырға қаташыларынан келіп шыққан баш киімдер. Һәм аны татар мұнына милли киімдерді бик көп киіп киелер, біздің соңғы жылдар келгелер шиле білген кітаптар стакан формасында шөрәлім өгізіліп қойылған 13 сантиметр ұзындығындағы бір нендер бір сооружение енді не барнавка не розин дол. Ол бетшік яғни алфак міне нәзифе башында көремін мен бұл шын милли татар алфағы. Һәм ол алфак нәзифе ханымның социаль положениесі тұрғында сөйлейді. Аның күйеуде екенлігі, Ермиян ханымлығы, аның ирі бар екенлігі, аның ғайлесі бар екенлігі, һәм аның шушы жәмгіетте өзінің тұтқан ұрынының бекініклығы, һәм аның аристократлығы тұрғында дейді. Келгі шықмаған қызлар екі барған үстер башынан, екі барған үстер алфакны туры кигенлер. Әйінде ерлері соғышта өліп алған, бафат болғандар, сол яққа яқтырылған, шуып болған. Әп башқалар. Ау, аны тұлдарышына, ханына, аңай неше әш тұрында әкерді сөйлеген. Ол тігі, қазірезді сұрды көп башқа кейін қойған, қамшық түгіл. Ол бір нәрсе тұрында да сөйлемей аңызы. Міне, шын татар қалфақлары, мен әзіфе башындағы, бұл біздің жетші ғасырдан қалған қалфақтыр бұл. Бұл һәм алар алтын білен шегіргенлер, алтын білен шегіргенде ол аның байлығын көрсеткен. Писір білен шегіргенде аның екінші бір финансовый хәлін көрсеткен. Вот инчи мәрчәкләр чигелгән, кулдан чигелгән, һәр чикнә мәчә чәкләре, рамаш кумазда башка төрле чәчәкләр, алар һәр берсе нәрсәләр турында сөйләгәннәр. Шулай мәсәлән, нәрсә шу алфактың табылуы, аның кайтуы, бу үзе күндә алфактлы кешене күрсәгез, аның кемнең аны кулды. Бар ул башына нәрсәләр тоткан тәрбиене. Ә менә нәрсә башка күрәбез. Әйтеп диде аны, экстрасенсларга кабакка ни хәди. Әйтәләр. Ол қалфақ шындай еді. Аға бет життей қарама керек, бес әбелі қарама керек. Бұсы бір анансын, екінші аптан 8-ші марталында тұрамыз. Міне, Дайла енді біздің Минаның тұрында жазыпты. Шыққаны бар жүйті кітап бара кірді ол. Біздің татар қызларының Міне Маримәлі Тамы, Қашқа қатын қызларымызды да Мәскеуде яшап, шулай башқа милеттер арасында біз Россияда екінші мейдет болып тұрамыз. Шынлап та бек зор рахмет сізге өзіміздің татарларымыздың шушы кішкене ғана деталь башына да милли зор биіктікке көтеруге тырысу Аққалфа нәрсе бітті ол күндерінен туған әйбір Мәскеуде ана
Bütün yaşa şahsiler de durar ki, çizgi çizgiyiz. Yani Nalyan Anulu, çizgiler Ahmetler, Ajal Yomuşlar, elbette kulağın icatının devamı bulup durar. Jörümen, Mılının, hem başka Cenni Selatinin şuşu, sizin bilen iş uğraşıp, sizge şuşu atarlıkını sindirip gülünün bu icatını. Ana çizgiler Ahmetler, hem Menemin tam bir sizge bulan gittim. Hazır Kırlamışan bu minimumda gidiyoruz. Çünkü biz bütün lezzet duyguluk. Hazır fotoğraf sıkıntı işleyi almıyoruz. Şulaydan işte olsa biz Balaş'ı giden çıvara tırışırdık. Şuşa zalda oturan her bir yürütler isiminden, ben sizge hazır cırlayayım, var bir yürütler isiminden. Bizim Tatar Başkurt Halkı'nın Borodokilerinin birisi, 10 yıl elbette o, bizim yürütler gaz yıvara tırmanacak, yürütler için yıvara tırmanacak, emmeleki bu yürütlerini, şuşa yürütler isiminden her paysımız, her paysımız bizden güzel zatlarımız, enilerimiz, apalarımız, bakitli olunuz. Günleriniz gazapsız, bala hasretsiz, şatlıkta ikmek bilen, iman bilen kutsun. Ömürleriniz uzun bulsun. Hıyallarınız, hıyallarınız durmuş baştır. Hıraydan tut sırasak şimdiden verilir diyen Allah'ta öyle. Şu kum sıramız var burada. Sizge bir çır, halkımızın burada kiyip, uyuyalım.